Иордания солтүстік Кореямен дипломатиялық қарым-қатынасын үзді. Үкіметтің тиісті шешімін король Абдалла II бекіткен. Бұл туралы Франс Пресс агенттігі хабарлайды. Айта кеткен жөн, былтыр 29-шы қарашада Пхеньян халықаралық қауымдастықтың ескертуіне қарамастан кезекті рет баллистикалық зымыранын сынақтан өткізген болатын. Осыдан кейін ақш өкілдері өзге елдерді Солтүстік Кореямен сауда және дипломатиялық қарым-қатынасын тоқтатуға шақырған. Сөйтіп Катар, Кувейт және Біріккен Араб Әмірліктері арасындағы дипломатиялық байланысын үзген болатын.